Токио Олимпиадасының іріктеу турниріне қатысатын боксшылардың есімі жарияланды. Бұл туралы бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері ғалым Кенжебаев мәлімдеді. Азия және Мұхит аймағы іріктеу турниріне қатысатын боксшылар қатарында Сәкен Бибосынов, Серік Теміржанов, Закир Сафулин, Аблайхан Жүсіпов, Әбілхан Аманқұл, Бекзат Нұрдәулетов, Василий Левит және Қамшыбек Қоңқабаев бар. Іріктеу турнирі 3 мен 11 наурыз аралығында Иорданияның Аман қаласында өтеді. Жарысқа 28 мемлекеттен 220-дан астам спортшы қатысады. Жеңімпаз атанған 63 спортшыға олимпиаданың жолдамасы беріледі. Айта кетейік, 52 келі, 57 келі, 63 келі салмақта үздік нәтиже көрсеткен 6 боксшы. Сонымен қатар 69, 75 және 81 келі салмақтағы 5 боксшы лицензия ала алады. Ал 91 және +91 келіден ауыр салмақта 4 жолдама беріледі.